жүріңізші шаға. Неме? Отырыңыз. Қазір айтамыз. Иә. Ал отырдым ал. Бір өте маңызды мәселе болып тұр. Ішті айтуға болмай ма? Жоқ, болмайды. Бұл мемлекеттік ғимарат. Сіз қызметтегі адамсыз. Арман екеуміздің айтайын дегеніміз жеке басқа қатысты мәселе. Иә, дейсен аға, дұрыс түсініңіз. Әкім ретінде емес, жанашыр ағамыз ретінде келіп отырмыз. Ой, айтыңдаршы енді мәймен көлемей. Тастан бажамның мәселесі бойынша. Иә. Өзіңіз айтушы едіңіз ғой, ажырасу деген ол үлкен қателік болады деп. Ал айттым ал. Енді не істеуім керек? Ол сіздің қолыңыздан келеді. Бар болғаны бір ауыз сөз айтсаңыз жетеді. Болды. Иә, дұрыс айтады. Бірақ ауыз сөзіңіз. Содан кейін Рабиға тынышталады. Болды. Бір отбасын сақтап қаласыз. Ойпырмай, а? Менің ондай құдіретім болса, айтайын, сонда не деуім керек? Сіз Динараны осы ауылға әдейі алдырған мен деңіз. Яғни, мен емес, сіз. Иә, менің бұл жерге қатысым жоқ екенін білсе, Рабиға ажырасамын деген сөзді қояды. Иә. Жай ғана мен алдырып едім жұмысқа десем, қоя сала ма? Қоя салады. Жоқ. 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 Былай ғой, сіз жай айтпайсыз. Енді сабырмен тыңдаңыз. Өзіңіз айтушы едіңіз ғой, ата-бабаларымыз ұрпақ жалғау үшін бірнеше әйел алған, менде тек қыздар, сол бір ат ұстар ұлым болса деп. Ал? Сол жаңаға Динарамен сөз байласқан болып. Яғни соны Рабиға ханым айтсаңыз болды. Астырлап. Е. Оқыс түсінеді деп ойлаймын. Сонда Динара мен сөз байласқан болып айтайын ба? Иә, иә, иә. Ата-бабалар туралы мен жай айтқам. Мен жай әншейін айтқам. Не әңгіме бұл? А? Не айтып тұрсыңдар сендер? Кім бұны ойлап тапқан? А? Аға, мен... Сен ба? Иә, бірақ мен жай қалжыңдап айтқам, аға. Қалжыңдайтын немене, мен сенің құрдасың ма? Әлде бажаңым ба? Жоқ. А? Дейсе аға. Аға, кешіңізші. Бері кел, бері. Айтып тұрмын ғой, мен жай қалжыңдап айттым. Бері кел де, мен саған бастығың емес, мен саған ағаң ретінде шақырып. Аға, енді қайталанбайды, аға. Дейсе аға, қойыңызшы. Қоясың немене? Дейсе аға. Аға, кешіңізші өтінем. Бері кел, қалжыңды көрсетпейін. Дейсе аға. Дейсе аға. Көрдің бе бұларды? Есен Жайлаубайұлы, бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Жұмысыңды істей бер. Көрсетейін мен бұларға. Кофе! Кофе алып беш маған. Есен Жайлаубайұлы. Кофеңіз ыстықтай ішіп алыңыз. Сізде бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс па деймін? Дұрыс. Бәрі дұрыс. Менімен қалжыңдасып қояды. Көрсетейін мен сендерге ойнайтын адамды. Сая, айтқаныңнан қайтпайды екенсің. Маған ыңғайсыз келгелі бер біраз қыдырттың. Әуре бола бермеш. Күнде келіп жатқан жоқсың.
енді қашан көрсеміз? Оның үстіне біз Нұрсұлтанға кеткелі жатырмыз. Осында біраз болам деп едіңдер ғой. Дәурен сол жақтан тағы бір нүкте ашпақшы. Жақсы тапсырыс түсіпті. Алдан деген бір әріптесі бар. Екеу тынбайды. Екі қалада өмір сүріп үйреніп те қалдық. Дәурен сені жақсы көреді. Өзі бизнеспен айналысса да сені қасынан қалдырмайды ғой, ә? Оның қасында жүрсем, өзімнің көңілім де тыныш. Менікі жай еркелік қой енді. Иә. Керемет жұпсыңдар. Рахмет, жаным. Сендер үшін қуаныштым. Нұрсұлтанға қыдырып барып жатсам, хабарласам. Міндетті түрде. Ол жақта білесің бе, әдемі жерлер өте көп. Мен сені апарам. Жарайды. Тапсырыс берейік. Берейік. Осы жердің тамақтары дәмді дейді. Номеріңіз бола ма? Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. $700. Барайық. Қабылдан да. Гүлсім, бүгінгі кездесуіміздің себебі саған бір сыйлығым бар еді. Өй, қой, әуре болма. Гүлсім, алшы. Жоқ, сыйлығыңды қабылдай алмайым. Сенің өзің маған сыйлықсың. Жарайды. Бұл менде тұра берсін. Ертең босанғанда бұдан да кереметін сыйлаймын. Болды, енді ол кезде қуана-қуана аламын. Жаным со. Сая, барлық үшін рахмет саған. Ауылға, жолға шығам жақында. Жин алу керек дегендей, үйге қайта берейін. Әрине. Я, жаным. Қалайсың? Жақсы. Қайдасың? Тамақтанып отырмын. Гүлсіммен біргесің бе? Я, оны қайдан білдің? Онда есік жақ қарай қара. Ауыл мұғалімі телехикаясындағы алдан емес пе? Иә. Yeah. О, Гүлсім, сәлем. Қалайсың? Жақсы, өздеріңіз? Жақсы. Біз сол жолда жай өтіп бара жатқанбыз. Түрге шық. Сол, жанымды көріп қалдым. Дұрыс. Өтірік айтпаш. Менің осында екенімді білдің ғой. Негізі қалаға келгелі бері Гүлсіммен бір жолы қалмадым. Өзің білесің ғой, жұмыс көп. Енді осы, сенмен бір сәлемдесіп кетейін дегенім ғой. Түсінем ғой, рахмет. Айтпақшы, таныс қой, менің әріптесім. Алдан, білем. Иә, иә, иә. Алдан ол менің телехикаядағы есім. Ал өмірде Дастан. Гүлсім. Қуаныштым. Жаным. Ау. Үнемі кешігіп жүресің. Біз есептесіп тұрғалы жатырмыз. Ай, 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 ай. Ертерек келіміз керек еді. Мынау менде ұят болды. Ұят деген жоқ. Тым болмаса жеткізіп салармыз. Жоқ, әуре болмаңыздар. Әуре болатын ештеңе жоқ, жеткізіп саламыз. Иә. Жақсы болды ғой. Қалған әңгімемізді айта аламыз. Алло, такси шақырып бедіңіздер? Я, келіп тұрмын. Я, я. Отырыңыз. Рахмет. Эй, сен жай ма? Қайрат, Қайрат. Бұлау, жындығарайса, негізі бұл көзімнің күйі. Қайрат, мұның не? Төбелі шығарған не есің дұрыс па? Фу, ма не жүрсің сен? Қайрат, мен Сая мен кездесуге келгем. Гүлсім, ашуыма тимеме. Қайрат, ол Саяның күйеуінің әріптесі, не айтып тұрсың сен? Қайрат, не болып жатыр?
Сонда екен ғой. Қазір үйге қайтатын бол. Сенімен кейін сөйлесемін. Қайрат. Құсым. Сен бәрі дұрыс па? Не болды? Айтсаңшы адамды қорқытпай. Қайрат па сені ренжіткен? Я, Қайрат апа, неге арамызға түсе бересіз? Өтініш бізді жайымызға қалдырыңызшы. Гүлсім. Налардың түрі жаман. Ажырасыптың басы болар еді. Бет аулақ. Телефон алмайды ғой. Сәлем, Назым. Қалайсыздар? Шүкір, аман сен. Көжесі 179. Кеттік. Сенсіз де мәселеміз жетеді.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Кеттік пе? Иә. Сіз екенсіз ғой? Біз танысып едік. Өткенде сізді осы жерге жеткізіп салып едім ғой? Иә, иә. Санжар сабақтан келмеген бе? А, ол тамағын ішіп жаттығуына кетті. Ой, ол да қоймайды екен. Боксқа қатыспаса болмай ма? Бір-бірін түмпештегеннен не шығады? Әлде спорттың басқа түрі жоқ па? Қатыса берсін, апа. Жігіт қой, мінезі қалыптасады, әйтпесе бос болады. Қайрат екеуің, бұлай жүре бермеңдер. Араларың суып кетеді. Апа, біз кеше Қайрат екеуміз қатты тұрысып қалдық. Мен енді ол жаққа бармайтын сияқтым. Бұлай боларын кім білген? Енді екеуің араңа түспеспін. Апа ғой. Алло? Апа? Қалдарыңыз қалай? Балалар аман есен бе? Қашан келейін деп едіңіз? Келе беріңіз, үйде боламыз ғой. Жақсы. Ей, түрің бар болсын сен. Та-та. О, бүгін Айбарға атасының қарайтын кезек екен ғой. Апасының қолы тимей жатыр. Айбар екеміз әңгімелесіп отырмыз. Айбартай, атаңның әңгімелерін жақсылап тыңдап, бұл кісінің әрбір сөзі өнеге. Әй, осы асабалығыңды қоймадың ал. Мақтай жөнелесі. Жұмыстан келе жатсың ба? Иә. Сен ауылыңдан ана даңғырлағыңмен келіп жүрген шығарсың. Жоқ ата, ол мотоцикл бұзылып қалды. Айттым ғой, бір көргеннен ақ. Мынауың көлік болмайды. Иә ата, сіз көлікті де, малды да бір көргеннен танисыз. Айтқан сыныңыз дәл келеді. Малға да, көлікке де күтім керек. Егер күтім болмаса, осылай ашылып-шашылып қалады. Мә, мұна балаңды апаңа апарып бер. Ұйықтатсын. Жақсы. Айбартай, қане жүре ғой. Бала жандысың қарашы. Айбартай дейді. Апа, осы перделер мықты, е? Қанша жусаң да тозбайды. Қайбір жылы Рабиға болмай алдыртқан осын. Мен қымбат деп алғым келмей. Ой, апа, бәрінің үйінде тұр. Өзіңізден аяйсыз ба деп, қоймай қойған соң алып едім. Дұрыс бопты. Мін, әлі жап жаңа. Қанша жусаң да отырмайды ғой. Иә, Рабиға әпкем үнемі қымбат заттар алады. Апа, есіңізде ме, мен мектеп бітірген кезде, сіз маған бір арзан көлек алып беріп, ол әпкеме ұнамай, қаладан қымбат көлек алдыртып еді ғой. Еоғыз, сондай ғой. Мінезі тіктемесең, ой, алтыным, уақ көңіл. Бауырларына жан ашып, соларға болса екен деп тұрады ғой. О, қызық әңгіме айтып жатқан сияқтысыздар. Иә, өткен кеткенді еске алып отырмыз. Айтпақшы, апа. Айтыңызшы, айым кішкенте кезінде қандай бала болған? Айбар сияқты тып-тыныш бала болған деп мақтанып қоймайды маған? Иә, мен ақылды бала болдым. Сол ғой, апа. Рас айтады. Тып-тыныш бала болатын. Моп-момақан.
қарын тойса жата беретін расында да. Өзінің бір кішкентай қуыршағы болған, соны мен ойнап әлдилеп отырадым қуыршағын осылай. Бір Барби қуыршағым бар еді ғой. Шашы ұзын, сап-сары болатын. Есіңізде ме, апа? Есімде, есімде. Сол қуыршағын жақсы көретін өзі. Қолынан тастамайтын. Ой, бір күні бір қызық болды. Біз енді айым өзімен өзі отыра береді деп үйреніп кеттік қой. Содан мен тамақ істеп жатқан. Айым ойнап отырған. Бір қарасам бала жоқ. Ойбай, бұл қайда кетті? Ал кеміздейік. Әкесі, атасы, қобылан бәріміз жүгіріп, көршінің үйін бәрін, жан-жақтың бәрін қарадық қой, сөйтсек жоқ. Бұл бала қайда кетті деп зәремішті. Yeah. Рәбі қайғалайды, апа, мында жатыр, мында жатыр деп. Сөйтсек. Бақ жақтағы шарбақтың астын, ит па білмейм енді, бұлай. Қазып тастаған ғой, өтетін жер қылып. Содан өжірге шөп өсіп кеткен екен, ештеңе көрінбейді. Мына қызым барғандағы еңбек деп сол жерге. Жеткенін қарасашы. Барып өтейін десе, әгі тікенек шарбаққа ілініп қалған ғой киіммен. Өтейін десе, өте алмай тырбаң-тырбаң етіп шаршаған болса керек, ұйықтап қалды сонда. Көрдің бе? Қандай қиын жағдай болса да, айғай-шу шығармай тып-тыныш қана ұйықтап қалған. Ой, айым, қатырасың сен. Адам деген кішкене айғайлап әрекет ету керек қой. Ілініп қалған жерге ұйықтап қалғаның қиын екен. Қой жарман. Ей, алтындарым. Осылай бір-бірлеріңмен әзілдесіп, көңілді жүрсеңдер бізге одан артық не керек, а? Арман. Ау, ата. Жүр. Не болды екен? Енді о жаққа шақырып жатса бірдеңе береді, бар. Атамның сарайында түрлі дүниелер бар. Көңіл түскен адамға барлығын таратып береді. Ендіше барайын. Апа, қарайшы қалай тәтті ұйықтап жатыр. Мә, мына ер тоқым. Әй, жауап қой. Ол ер тоқым. А, түсіндім, түсіндім, ата, білем. Бұл ер тоқым Қайраттың баласына деп сақтап жүргеніңіз. Білсең, неге әңгіме қып тұрсың? Енді, расымен әдемі екен да? Ертең айбарың өсіп шыға келеді. Сонда ойнасын. Бала деген қозғалып, бойын жазып, жирақ болып өсу керек. Рахмет, ата. Бұл жай асық қой. Мен саған бір ат мінгізгендей болып тұрмын. Атты киім мінгізе жатарсыз. Айбар Тайдың үлкен атасы шіркін. Жомарт қой. Әй, қуғысың қой. Уақытсы болғанда мінгіземін. Ой, жоқ. Қалжыңдап жатырмын, ата. Жүр, жүр. Қызықты заттарың шынымен көп екен. Жүр, жүр, жүр. Ал, Қайрат, тамақтан ал. Қобыландар жеп алған. Оо, сіз секілді. Лағманды ешкім дайындай алмайды ғой жеңге. Рахмет. Ағаң да мақтайды. Кезінде Жаркенттің Шолпан деген бір қызымен бір жатақханада тұрған. Сол ғой үйреткен. Сізге де Шолпанға да рахмет. Ас болсын. Жұмыс қалай? Жақсы. Кеш келіп жүрсің, жұмысың ұнап жүрме өзіңе? Иә, болады. Ең басы шаршамасаң болды. Қаланың түнгі тіршілігі тоқтамайды ғой. Иә. Айтпақшы, апаммен сөйлескем, сәлем айтып жатыр. Қайрат қалай, жұмысы қалай, қарны тоқ па деп сұрай береді, сұрай береді. Үйдің кіші ұлы болғаннан кейін уайымдайды ғой. Иә. Гүлсіммен сөйлесіп пе, қашан ауылға қайтады екен деп жатыр.
Иә, алдында. Кездестіргім. Апамдар енді. Үлкен кісілер сондай адам ғой, уайымдай береді әр нәрсені. Екеуі қашан келеді, қашан келеді деп сұрады. Енді Гүлсім де ауылына қайтқысы келіп жатқан шығар. Сөйлесіп, татуласып көрмедіңдер ме? Енді әйеліңнің бір еркелігін көтере сал, жігітсің ғой. Гүлсім өте ақ көңіл, жақсы қыз негіз. Апамдардың көңілін бір қалдырған емес қой осы уақытқа дейін. Отбасы болғаннан кейін ондай-ондай болады. Кейін осының бәрін естеріңе алып күліп отырасыңдар. Ялында қалады. Көріп қалғым. Жолықтыңдар ма? Гүлсім қалай екен? Енді қал жағдай сұрасатындай болмадық. Ұрсық болдық. Неге? Жеңге. Мен Гүлсімді қинап ұстап жүр екем. Енемнің айтуынша. Мен де сөз астарын түсінетін азаматпын ғой. Жас бала емеспін. Гүлсімнің бағын байламайын деп шештім. Не айтып кеттің, Қайрат? Қалжыңдап отырсың ғой, ә? Қалжың емес, жеңге. Солай шештім. Сонда сендер шынымен? Иә. Енеме жақпасам, Гүлсімнің көңілінен шықпасам, не істеймін мен? Басқа әйел алам. Тамағың түшпедің ғой? Болды, рахмет жеңге. Дәмді болыпты. Ас болсын. Масқара. Апамдар естісе. Айда осын төлдің сағындым. Ауылдан
Ауылдан кішкен алыс кетсең де сағынасың. Балалық шағың өткен жер ыстық қой шіркін. Иә. Үйленген кезімізде ауылдағылар көлігімізді осы жерде арқан тартып күтіп алған жоқ па еді? Иә. Үйдегілер әскерге де мен осы жерден шығарып салған. Ол кезде жарықтық әжем марқұм бар еді. Құшақтап тұрып бетінен сүйіп атасын беріп еді. Оу, туысқандар, туған жерге тағзым сағат аяқталды. Жүрек, ауылға келген сайын бір сағат өшіру керек. Бастық ұрысып жатыр, жүр. Жүр. Кеттік. Ассалаумағалейкум, жәке. Уағалейкум ассалам. Өй, қоғылан кеп қалдыңдар ма? Амансыңдар ма? Шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Қымыз үшке кел ауылға, үйге. Жақсы, келем. Айым, бол енді. Күйіп бара жатыр қоймай. Қазір қазір апа келе жатырмын. Байқа. Абайлайсыз. Сонай, е? Мен жаным. Мінекей. Әкел, маған бере ғой. Аха. Күйіп қалғаныңызша ба? Күймей ғой. Күйіп бара жатыр. Жұп-жұмсақ піскен. Апа, байқадыңыз ба? Мен қамырды жақсы едейтін болған ғой. Иә. Алтыным ау, енді бір үйдің келінісің ғой. Абайлаңызша ба? Үйренгенің өзіңе жақсы. Айттым ғой, май қызып кетті деп. Ай. Абайлаңызша. Отын кішкене тартасыншы. Қатты жанып жатыр екен. Тез, балам, бол. Бол. Кәнеке. Сол қалалықтар келіп қапты ғой. Сәлем бердік, ата. Қалыңыз қалай? Көп жаса қарағым, бақыт ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум, сәлем. Ауылдан сап келіп қалдық, ата. Е, дұрыс. Үйге жүріңдер. Жүр ғой, ей жандар. Апамдар қалай, жақсы ма? Аман есен бәрі. Үйге жүріңдер. Ой, бәрекелді. Келгендерің қандай жақсы болды. Қалдарыңыз қалай? Қалайсыңдар? Қалай жеттіңіздер? Қалайсыз? Жақсы, жәнім өзің қалайсың? Жақсы.
Мә, қыздар, дастарқанды жайнатып бастапсыңдар, а? Не, қонақ келейін деп жатыр ма? Иә. Қаладан ұлымыз келеді деп дайындалып жатырмыз. Қалай сапа? Ұлтыным. Апа! Өсіп кетіпсің ғой, а? Сәлем бердік, апа. Қалыңыз қалай? Бақытты бол, айналайын. Сағынып қалдық қой. Арука, сұлу болып кетіпсің ғой. Әпке, Айбар қайда? Үйде ұйықтап жатыр. Сағынып кеттің, көресің. Әрине, бірақ оятып алмай, а? Жоқ, оятпаймын. Сыйлықты бересің. Қалай жеттіңдер? Жақсы жеттік, апа. Жол жақсы ғой қазір. Көлік жақсы, көлік. Әй, көліктерің бар. Осы ауылға неге жиі-жиі келіп кетпейсіңдер? Атызын көрсетпе кетесің. Атам дұрыс айтады, сағындырмай, келіп тұрсаңдаршы. Енді ол не ғой? Балаңыз қайда? Ба? Ба! Не болды? Балам бақта жүр. Қой барып, әкемі амандасып қайтайын. Жүр, не тындырып жатыр екен, көрейік. Айымға қалайсың да? Жақсы, жеңге, өздеріңіз қалайсыздар ма? Сұлу болып кетіпсіз ғой. Арман досында ма? Ол ауылда үйде жұмысына ар-бер келіп кетіп жүр. Дұрыс болған екен. Айтпақшы апа, мынау сізге қаладан сыйлық жібек орамал мен. Рахмет, айналайын, рахмет. Айымға, мынау саған. Косметика. Рахмет, жеңге. Көп-көп рахмет. Қыздар, шай дайындайық. Қызым, аталарың алған сыйлықтарың бар еді? Ата, мынау сізге. Апам, апам мынау сізге. Ой, айналайын. Жақсы болды ғой. Ой. Тамаша. Жарасып қалды. Әдем жарасып тұрады. Рахмет, рахмет. Көп жаса. Мынау сізге. Маған? Ой, мынау. Керемет дүние ғой. Менің көптен бері іздеп жүрген кітабым. Рахмет, қызым. Аруна біліп, арнайы алды. Менің қызым біледі ғой атасына не керек екенін. Рахмет, жаным. Бәрімізге сыйлықтар әкеліпсіңдер. Рахмет, айналайындар. Ал, әке, енді мынау жаңа тақия мен дастарханға бір жаңа бата беріп жіберіңіз енді. Шаңырағымыз бейік болсын, табалдырық берік болсын, керегеміз кең болсын, ұрпақтарымыз өліп өсе берсін. Әу! Әумен! Ал, ал, ал. Кел, өзім кетейін десем. Алып отырыңдар. Әдейі сендерге. Әй, бәрекет. Не деген сүріне мұнау, а? Бұл бұрап тұрып шықты. Апа, рахмет. Үзілейін деп тұр, үзілейін деп. Атам, қаладан қобыланым келе жатыр деп, бір семіз тоқтысын сойды ғой. Кімнің атасы ол? Әй, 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 әй. Кімнің атасы? Сендерге емес. Ла шөбірем келеді дегенге соған арнап сойды. Рахмет, ата. Менің атам краш қой. Не де? Ол не сөз? Керемет, тамаша деген сөз әкен. Әй, болды. Аруна не етсе сол болады.
Рашпыз. Рабиғаларды да шақырғанбыз. Жұмыстары болып қалыпты. Сыбағаларын алып қойдым. Апа, мен қазір барам ғой. Ала кетейін? Сүйте ғой. Жей ғой. Қызымыз? Жей шоу. Қаланың мектебі қалай екен? Қиналып жүрген жоқсың ба? Жоқ, үйреніп қалдым. Аруна қазір ағылшыншаға судай. Инглиш білетіндеріңіз бар болса, сөйлесіп көрмейсіздер ме, ата? Ай, Қобыланжан, инглиштен бір екі ауыз сөз білеміз. Бірақ бүгінгі дастарханымыз қазақша болғаны дұрыс қой. Солай емес пе, әке? Оке. Не дейді? Оке дейді. Не дейді? Оке дейді. Ыстықтай, ыстықтай. Ата, атаға сап беріңдерші, атаға сап беріңдерші. Не деген сүрнем ол, а? Ай сәулесі түсіп тұрғанда шомылған жақсы дейді. Қой, суық тиіп қалып жүрер. Бала ажарлы болады дейді. Рас па? Онда дұрыс екен. Не істеп жүрмін мен, а? Бұлай болмайды. Бала кезіңде қандай ойынды жақсы көрмеші? Саршынаға олайдымыз. Әр теріге 50 тиыннан төлейді. Сәлеметсіз бе? Пиццаға тапсырыс бердіңіз бе? Иә. Неңіз? Жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Тастан, берген. Суға кеп тұрып шомылмаған адамның бар ғой, тілегі орындалмайды дейді. Келшенді. Қайратта қызық. Сендердің үйлеріңді жүре беремін. Жүре берсін, апа. Жұмысы өзіне ұнап жатыр ғой. Енді мәселе жұмысты емес қой. Үйленген адам әйелі бір жақта, өзі бір жақта. Дұрыс емес қой бұл. Не ғой, апа. Тіпті сізге қалай айтарымды білмей тұрмын. Тыныштық па? Қайратпен сөйлескем Гүлсім жайлы. Екеуінің реніштері қатты кетіп жатқан сияқты, апа. Қайрат басқа әйел алам деп отыр. Ойбай, естірсіз ба? Бұл не сөз? Білмеймін, апа. Айтып едім оларға, ойыннан от шығады дедім. Тыңдамайды ғой. Өздері бәрін шешсін деп едім. Не болды ал, не болды? Сен Гүлсімге хабарлашы, айт үйге қайтсын де, күйеуіне ие болсын. Үндемеген сайын тіпті үдетіп бара жатыр ғой. Хабарлас. Хабарлашы. Иә, қазір. Жұмысымды қоя тұр. Жарайды. Бере салшы. Батырып батырып айт. Үлкен абысынсың. Саған қалай айтсаң да жарасады. Айт. Жақсы. Қайтсын үйге. Ұйықтаймай. Не істесем екен, ә? Басмай. Өлтіретін шығар бұлар. Ұл анау, қыз мынау. Келім мынау. Алло, сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар? Гүлсім, қалың қалай? Денсаулығың бәрі жақсы ма? Жақсы. Көңіл күйің жоқ қой. Бәрі жақсы, уайымдамаңыз. Дәрігерге қаралып жүрсің бе? Иә, бәрі жақсы. Жақсы болған екен. Ең бастысы денсаулық қой. Айтпақшы, біз ауылдамыз апамдардың үйінде. Жақсы болған екен. Иә, бәріміз жиналып
арқа жарқа боп әңгімелестік. Тек Қайрат екеуің ғана болмадыңдар. Иә, өзім де ыңғайсызданып жүрмін. Айым да осында айтпақшы, апама көмектесіп жүр. Не деген мен апам үлкен кісі ғой, шаршайды. Апама жаным ашып кетті. Иә, ол кісіге де оңай емес қой. Қиын болса енді келмейсің бе? Неге төркініңде жатып алдың? Бәрімізде де төркін бар. Енді адамда кішкене ұят деген болу керек қой. Мен енді ауылға қайтпаймын деген жоқпын. Қайрат қой. Түу, Гүлсім, Қайраттан көре бермеш. Енді сен айтпай кетіп қалғансың. Ренжімегенде қайтсын, Қайрат? Мен енді... Гүлсім, бәрін бастап жүрген өзің. Енді күйеу ұрысты екен деп кетіп қаласың ба? Сіз енді не болған анық білмейсіз ғой? Бәрін де білем. Апаммен сөйлестім. Қайрат енді өзінен өзі ұрыс шығаратын жігіт емес қой? Ренжісең де бетіңе айтайын, мына істеп жүргенің дұрыс емес. Ертең ажырастыңдар делік. Не болады ал? Мен ажырасам деген жоқпын ғой. Гүлсім, осылай қырсығып жүре беретін болсаң, ажыраспай қайтесің. Қайратта да намыс бар. Онсыз да кеше осылай қырсығып жүре беретін болса, басқа ел алам деп қалды. Немене? Қайрат басқа ел алам деді ме? Жоқ, мен енді мысал ретінде айтып тұрмын ғой. Жыламаш енді, сені қалай жақсы көретінімді білесің ғой. Жолым, жасым үлкен болғандықтан, жаным ашығандықтан айтып тұрмын. Иә, білем ғой. Енді сендердің осылай бөлек жүргендерің екі жаққа да оңай емес. Сен одан да Қайратқа хабарлас. Сөйлессеңдер шешілмейтін мәселе жоқ қой, бәрі де жақсы болады. Иә, сөйлесем. Өзім де не істерімді білмей қиналып жүрмін. Маған ренжіген жоқсың ғой, иә? Жоқ. Жарайды онда. Сендерден жақсы хабар күтеміз, өздеріңді күтіңдер. Жарай ма? Жарайды. Сау болыңыз. Жақсы, сау бол. Түй, сөйлесіп болам дегенше жүрегім ауырып кетті ғой. Кім? Келе жатырмын, кім? Келе жатырмын. Немене есіктеріңді құлтап қойғансыңдар ма? Бану. Қалайсың, жаным? Қалың қалай? Жақсы. Құлпырып әдемі болып кетіпсің ғой. Ой, рахмет. Енді ағаң жағдайымызды жасап жатыр ғой. Құлпырып жүректі. Біздің үйдің жігіттері жақсы. Келіншектерінің жағдайын жасайды ғой. Қойшы. Шын ғой енді. Апам сірне беріп жіберді. Дәмді болыпты. Шақырған. Бармадың. Сылтау айта салдың. Неге? Қойшы, не дейін барғанда? Келі отыршы мен жерге. Не дейін барғанда? Тастан қайда, жағдайларың қалай, не болып жатырсыңдар, анау мынау. Мыйды жеп қояды ғой апамды. Иә. Айтпақшы, мынау сыйлық. Ішінде крем, маска. Жағып жүр. Ой, рахмет. Жеңгелігіңді жасап көңіл аударып жүресің. Рахмет. Оқасы жоқ. Тастан қайда? Жүр ғой. Ажырасуға арыз беріп қойған. Түу, бәріңе не болған? Ажырасуға дейін жеттіңдер ма? Жеттік қой, енді істейміз ма? Не істейміз енді? Бірақ апамдарға айтпайық деп шештік. Білесің ғой Қайрат пен келіннің жағдайын? Иә. Оның үстіне елдің аузында боламыз ба? Сапарғалиевтарға не болған дейді ғой ажырасып. Сонымен сол отырмыз. Түу, Рабиға, сен де қызықсың. Ажырасу жайында түп болмағанда айтып отырсың ғой. Енді қалай айтамын енді бана? Басқа не істеймін енді? Қайғырам ба, не істеймін? Жыладық, сықтадық болды ғой. Солай болу керек шығар, тағдыр шығар. Айтпақшы, жұмысым өзіме ұнайды менің бана. Қойш, жақсы болыпты ғой. Иә, мынандай жағдайда жақсы болды. Көңілім ауланып, елмен араласып кішкене. Директорға кірдім де айттым, маған бір кабинет беріңіз дедім. Сенің пәніңе кабинет бере алмаймыз дейді. Беріңіз дедім. Сен аласың. Алдым. Тап тыйнақтайық жинап қойдым оның үстіне оқушылар. Апай, апай дегенде, әй, бір мәртебе. Иә.
жақсы қолданатын жұмыс керек қой. Иә. Неге кезінде айтпағансыңдар жұмысқа шық деп? Отырдық қой сүйде омау. Білмеймін. Қашан қайтасыңдар? Қашан қайтқанда ертең қайтамыз. Арукаға сабақ, бізде жұмыс қой. Онда кешке келіп үйден етшеңдер. Ағамызға айтып жүрсің, қарындасын тамақ бермейді. Шын ғой, сен шығасың. Жарайды, келсек келеміз.